Армысыз кадырмен көрөрмен, сана бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Ақылдың әлеуметтік функциялары әр түрлі ғылым салаларының зерттеу тақырыбына айналғанына көп болды. Ақылдың әділеттен бастап өнерге дейінгі әр түрлі тақырыпқа байланысты көзқарастармен, пікірлермен, идеологиялармен, сенімдермен, философиямен, ғылым, технология және идеялық жүйелермен, яғни барлық мәдени өнімдермен байланысы бар. Міне осынау ақылға сүйенетін өмірдің негізгі кейіпкерлері, бұл кейіпкерлеріне біз зиялы қауым дейміз. Неге? Өйткені жаңағы ақылменен тікелей бір қарым-қатынасы бар бір ұғым, зиялы қауым ұғымы. Бұл әлеуметтік топ бүгінгі тақырыбымыздың өзегінен орын алады. Зиялы қауым өз басына бір әлеуметтік топ па, әлде қоғамдағы топтар мен әртүрлі кластардың ішінен орын ала ма? Абыздар, басқарушылар, элита, мамандар, ғалымдар, өнер адамдары сынды қоғамның білімді адамдарының ерекшеліктері, дәстүрлері, әлеуметтік қатпарлары бар ма? Бар болса қандай? Білім мен ғылым өндірісі және идеялық жүйелер қандай әлеуметтік шарттарға тәуелді? Бұл шарттардың зиялы қауымның қалыптасуына қандай қалыптасуында қандай үлесі бар? Қоғамдағы мәдениеттің жоғарылауына және қоғамның дамуында зиялы қауымның алар рөлі қандай? Басқаша айтар болса, қоғамның игілікке қалай, игілікке қарай өзгеруі жол алуында зиялы қауымның қандай рөлі бар? Бүгінгі тақырыбымыздың негізгі сұрақтары міне осылар. Сондықтан да бүгінгі талқылайтын тақырыбымызды зиялы қауым және қоғамның дамуы деп қойдық. Осы тақырып жайлы пікір алмасу үшін студиямызға қонақтарымыз, ғалымдарымыз, ақындарымыз және депутатымыз келіп отыр. Хош келдіңіздер. Сіздерді таныстырып өтейін. Оңайгүл Тұржан ханым, ақын, филология ғалымдарының кандидаты, Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің доценті, Жұлдыз Сүлейменова ханым, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, PhD доктор, Элеман Музафар Мырза, мәдениет зерттеушісі және PhD докторант, және сонымен қатар Серік Хасен Мырза, журналист. Хош келдіңіздер. Алғашқы сұрағымды былай сұрағым келеді. Өзіңізді зиялы қауым қатарына қосасыз ба? Қосатын болсаңыз неліктен, қоспайтын болсаңыз неліктен? Енді бүгінгі тақырып өте қызықты. Себебі бұл бір жағынан әлеуметтік, бір жағынан мәдени феномен ретінде қарастыруға болады. Себебі мынау мәдениетті өзінің сатылары бар, немесе түрлері бар десек те болады. Мысалға поп мәдениет, немесе көпшілік мәдениет дейміз, масс халық тұтынатын, немесе масс халықты санайтын мәдениеттің түрі, одан кейін контр мәдениет немесе субмәдениеттер, яғни бұл мейнстрим мәдениетке қарсы мәдениет және осылардың белгілі бір деңгейде шартты түрде үстінде тұратын бұл элитарлы мәдениет, яғни бұл белгілі бір білім деңгейі, интеллектуалдық әлеуеті, әлеуметтік байланыстары, кейде қаржылық экономикалық деңгейі белгілі бір деңгейде жоғары, топты, тапты немесе адамда шоғырын осы бір элита немесе батыс әлемінде интеллектуалдар деп жатады. Иә. Yeah, сондықтан енді мен өзім жаңа ғылым саласына енді келген жас маман ретінде, жалпы жас адам ретінде, жас азамат ретінде өзімді элитаның бір мүшесі немесе зиялы қауым мүшесі деп айта алмаймын. Себебі меніңше элита жаңа зиялы қауымның мүшесі болуының өзінің белгілі бір критерийінің бірі ол жас мөлшері. Себебі қалай десек те жаңағы мың жылдық теория бір жылдық тәжірибенің арасында бас иеді дегендей өмірмен жиған тәжірибе, яғни адамның көп жылдық жиған тәжірибесінің деңгейінде адам зиялы ретінде қалыптасады. Яғни жас адам бірден зиялы болуы екі талай, вундеркинд болмаса. Сондықтан өзімді жатқызбаймын, ал жалпы бұл тақырып өте қызықты, талқылауға өте қызықты тақырыптың бірі деп ойлаймын. Рахмет. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Енді жалпы Википедияға сүйендім. Зиялылық дейді, бұл адамның жоғары мәдениеттілігінің, ақыл парасаты мен адамгершілік қасиеттерінің жиынтығын білдіретін ұғым. Зиялы тұлға ұлттық және жалпы адамзаттық құндылықтарды тарихи тұрғыдан түйсінген, бағалай білген, әлемдік және ұлттық мәдениет туындыларын талғампаздықпен белсенді игерген, ізгілік пен әділеттілік сезімдерін, махаббат сезімдерін мол жинақтаған, жалпы адамзат баласына сүйіспеншілігі және өзінікінен өзге ой пікірге төзімділік қасиеттерімен ерекшеленеді дейді. Өте күрделі сұрақ сіздің айтып отырғаныңыз. Әрине,
тектілік тұрғысынан болсын, немесе мына ақыл парасат, немесе ғылым білімді ағартушылықты егеру тұрғысынан болсын, қазақта жалпы зиялы қауым өкілдері көп. Бірақ мен үшін өзіме бір шоқ жұлдыздай өздерінің үлгі өнегесімен шын бұл рольдік модель болатын әрине бұл Ыбырай Алтынсарин, Шоқан Уәлиханов, Абай Құнанбайұлы. Одан бертін бұл алаш зиялыларының жолы. Егер депутаттық жолдағы азаматтарды қарайтын болсақ, әрине Әбіш Кекілбаев, Шерхан Мұртаза, Амангелді Айталы, Фариза Оңғарсынованың кейде мен сценограммаларын алдыртып, кейбір мына дін тақырыбы болсын, тіл тақырыбы, менталитет тақырыбындағы пікірталастарын оқуды өзіме қазір дәстүрге айналдырып жүрмін. Неге? Біріншіден бұған арналған мемуарлар, кітаптар жарияланбады. Ал біздің парламентаризміміздің тарихы осы кісілердің 30 жылдық жүріп өткен жолы. Қазірдің өзінде мысалы Алдан Смаил ағамыздың да пікірлері мен үшін құнды. Сондықтан біздің жаңа Еламан Мұзафар бауырымыз айтқандай, біз сол жолдамыз. Біздің алдымызда әдебиет зиялы қауымы, немесе ғылымдағы зиялы қауым өкілдері, саясаттағы зиялы қауым өкілдерінің шын үлгі алатын бір шоқ жұлдыз бейнелері бар. Сол бейнелерді бізде жүріп өткіміз келеді. Сондықтан осылай жауап бергім келеді. Рахмет. Өте білімді жауап. Және сонымен қатар өте саяси де жауап болды. Рахмет. Негізі зиялы қауым дегенде енді былай жалпы ұғым бар ғой енді. Білімді, сосын жоғары білім алған дипломы бар дегенде, мәдениетті, былай қоғамдық ортада танымал, елдің алдында жүретін, солай ұғынамыз ғой енді. Бірақ біздің ауылда біздің бір ағамыз болды, тракторист. Осы жоғары оқу орнын оқымаған, 8-ші класты бітірген. Бірақ ол ана ауылда бір кішкентай кітапхана бар болды. Сол кітапханадағы кітаптың бәрін оқып шыққан ол сол. Сосын Жұлдыз журналы оның үйінде қат-қат болып жиналып тұратын. Ол түгел оқиды. Сосын әрбір соның ішіндегі әңгімелерді талдап отырады. Менен сұрайды, мынаны қалай қарайсың мынаған? Мынау кейіпкер былай ғой мынаның. Сосын мен кейде шынымды айтайын, жауап бере алмай қаламын оның сөздеріне. Оның сұрақтары өте алыстан келетін. Яғни сонда енді қазір жаңа зиялы дегенде мен сонда ойлап қалам. Зиялы дегеніміз бұл осындай мәдениет ортада жүрген жаңағы сондай адамдар ма? Жоқ, әлде ол өзін өзі дамытқан, мейлі ол тракторист бола берсін, мүмкін ол малшы шығар ауылда жүрген, немесе анау Маңғыстауда жүрген мұнайшы шығар. Бірақ бәрібір зиялылық дегеніміз біріншіден ол іштен туа бітетін бір қасиет сияқты. Іштен туа бітетін қасиет бірте-бірте өсіп келіп, ол оның білім алуына, мейлі ол қай жерде жүрсін, мейлі ауылда жүр ма, ол қалада жүр ма, әлі парламентте отыр ма, бірақ бәрібір ол өзінің арғы ата бабасынан келген, үзілмей келген жаңа рухани жіп бар ғой. Соның тізбегінде үзілмей сол жерде отырады, және ол өзін жаңа ауылда жүрген кезде мен ауылда жүрмін демейді. Ол өзін мына жердегі орталықтағы мәдени ма, әдеби ма, элиталық орталықта жүрмін деп есептейді. Өйткені ол солармен пікірлес қой, пікір алып отырады. Сондықтан жаңағы Гүлнәр Сүлейменқызы айтып отырған біздің үлкен алдағы ағартушыларымыз, үлкен тұлғалар, бұлардың содан кейін жаңағы ауылдағы өз бетімен білім алатын, өзімен өзін дамытатындардың арасында бір рухани байланыс бар. Содан келеміз де біз осы қазақтың жалпы зиялы деген байлығын, зиялылар деген байлығын осылай құраймыз ғой деп ойлаймын. Енді жаңағы басындағы сұрағым, өзіңіз зиялымды есептейсіз бе, есептемейсіз бе деген сұрақ болды ғой. Сөйттіңіз бе, солай едіңіз бе? Енді мысалы мен адам өзіне өзі айна емес қой. Зиялымын ба, жоғалды зиялымын, зиялы емеспін ба, мен қайдан білейін енді. Сырттағы адам, сыртқы көрген адам қалай бағалайды, ол оны солай бағалайды. Бәлкім сол зиялылардың ортасында жүрген кезде онда ойлайтын шығарсың, онда шынында да мен осы ортаға лайық шығармын деп ойлайтын шығармыз бәлкім деп ойлаймын енді. Рахмет, рахмет Оңайгүл ханым. Ал Серік мырза, сіз қалай ойлайсыз? Ана Марк Твен айтады ғой, егер барлық адамды бір жұмақ қанағаттандырады десеңіз, сіз қателесесіз деген. Өйткені әрбір адамның эгосы бар, дәл солай әрбір қоғамның өзінің деңгейі бар, жаңағыдай өмір сүру процесі бар,
өзіне тән дәстүрлері бар. Соны ойлаймын енді, мысалға біз қойып отқан критерийлерге сай, мысалы, зиялылықтың біз беріп отқан формасы, мысалы, Франция қоғамында ол зиялы болып есептелмеуі мүмкін. Сондықтан ойлаймын, мысалға, Мандела егер ақш азаматы болғанда, бұл ешқашан күрескер болмайтын еді. Сондықтан біздің қоғамда қазір зиялы деген кім? Бірінші қоғамымызға қарау керек. Мен қазіргінің зиялысы кім, кім деген сұраққа, мысалы, кім күрескер? Кім принципшіл, кім принципін сатпайды, мен зиялы деп сондай адамдарды айтар едім. Біз жаңағыдай үлкен адамдардан ғана іздейміз ғой. Анау кинематографияда Чарли Чаплин бастады ғой, кішкентай адамдар түсіріп, дәл солай біз кішкентай адамдарға да назар аударуымыз керек. Мен қазір мысалға біздің қоғамда ең дендеп тұрған жемқорлық па? Ал тіпті аула сыпырушысы болса да, егер қол жемқорлыққа былғанбаған адам болатын болса, және соны өмірлік принципі қылып ұстайтын адам болса, мысалы, онда зиялы деп айтуға болады деп есептеймін. Ал егер менің өзіме келсеңіз, мен өзімді есептемеймін зиялым деп. Иә, өйткені біздің қоғамымызда өте дұрыс айтасыз, жаңағы анау не зиялы деген нәрсе өте бір жоғары нәрсе. Мынау советтерден қалған мәдениет қой деп ойлаймын, жаңағы интеллигенция деп аталатын еді ғой. Да, интеллигенция ол жаңағы өте жоғары, мынау бәлкім Вавилонның мұнарасының төбесінде отыратын жағы жұртқа қолжетімсіз, жұртқа мына жолмен барыңдар деп көрсететін сондай бір не ретінде қараймыз, жаңағы зүмірі ретінде, жаңағы жоғарғы бір нәрсе ретінде қараймыз. Сондықтан да өзімізді жаңағы зиялы қауым деп айтқан кезде бір мақтанып отырғандай сезінуіміз мүмкін, бірақ негізінде зиялысыздар, негізінде әрбіріңізде, өйткені біраздан кейін неге ондай екенімізді қарастыратын боламыз. Иә, анықтап аламыз. Зиялы қауым өз басына бір әлеуметтік топ па? Жаңағы кластар болады ғой, мысалы үшін жұмысшылар класы болады, буржуазия деген сияқты. Сол тұрғыдан қарайтын болса, бір әлеуметтік топ па, әлде қоғамдағы топтар мен әртүрлі кластардың ішіне тарап кеткен бе? Бұл өте көп сұралатын сұрақтардың бірі, сонда да болса сіздерден бір біліп алсам. Жаңа спикерлеріміздің айтқанынан соған негізделсек, мысалға біздің советтік партиялық жүйенің өзінің ұсынған элитасы бар ғой, ол негізінен жиналған, іріктейді, мысалға жазушылардан, ақындардан, профессорлардан, жаңа саяси элитадан біріктіріп, осылар сізге зиялы қауым деген сияқты ұсынады. Анау батыс қоғамында көбіне олар қалыптасады, әртүрлі кеңістікте болуы мүмкін. Жаңа айтқандай, ол профсоюздің деңгейінде болуы мүмкін, себебі жаңа жұмысшылардың құқығын қорғайтын, ол ақын болуы мүмкін, ол профессор болуы мүмкін қарапайым. Бірақ ешқашан мемлекеттік қызметте болмаған, ешқандай билігі жоқ, немесе қаржысы да жоқ болуы мүмкін банк шотында. Сондықтан бұл әрбір қоғамға байланысты әртүрлі деп түстім. Сондықтан бұл жаңа батыс қоғамында, әсіресе Америка, англосаксон болсын, жалпы қазір Еуропа болсын, сол жақта қоғамның барлық деңгейіне тараған, ал мынау біздің постсоветтік аймақта кішкене, әсіресе сосын Қытайда да қоссақ болады, кішкене бұл жаңа қоғамның элитарлы бөлшегі ретінде, бөлек класс ретінде өздерінің ұстауы да, олардың жаңа белгілі бір деңгейде бір кештері болуы мүмкін, ортасы болуы мүмкін, бір бірін қонаққа шақырғанда да белгілі бір оқшау жаңағы тап ретінде өздерін ұстайды, немесе оқшау тап ретінде өмір сүреді деп ойлаймын. Деп ойлайсыз? Бұқара халыққа жалпы бағыт бағдар беруші, иә? Сондықтан да жаңа Оңайгүл апамыз айтты ғой, мысалы ауылдық жерде көп оқыған, өзінің түйсінген, кез келген процестерге өзіндік бір сын пікірі қалыптасқан азаматтар да бар. Ол кеңестік жүйе кезінде жалпы ауылдағы жұмысшы табының өзінің кітап оқу үрдісі, бұқаралық ақпарат құралдарына жазылуы, мысалы бір егемен Қазақстанды 5 жыл оқыған азаматтың жоғары оқу орнында тәмамдаумен тең деген секілді идеологиялық өздерінің ұстындары болды. Және бұл сол қоғамның саяси мәдениетінің бір негізгі факторлары ретінде есептелді. Ол бір екі рельс секілді болды. Мысалы, қаладағы зиялы қауым және ауылдағы зиялы қауым. Бірақ олардың өмір сапасы ондай бір қатты өзгеріс болған жоқ. Өткені, мысалы, ауылдық жерлерге өздеріңіз білесіздер, Құрманғазы оркестрі, Отырар саз оркестрлары 3 айда бір рет келіп, мысалы, біздің ауылда клубта кезінде концерттер қоятын. Роза Рымбаеваны да біз өзіміз көретінбіз бала кезімізде. Неге? Бұның өзі сол кеңестік идеологияның, ауыл азаматтарының сол мәдениеттің, сол бір неден ешқандай
алыс емес екендігінің бір идеологиялық сондай бір ұстыны болды, қол жетімділік. Қазір олай айту мүмкін емес. Мысалы, апай айтып отыр, Жұлдыз журналы. Мысалы, біздің үйде де 76 жылдан бастап әкеміз Жұлдыз журналын жинаған. Ол кәдімгі бір сервант, екі сервант Жұлдыз журналы болды. Бұл мысалы қаншама жазушыларымыздың, қаншама прозаик ақындарымыздың кітаптарын сол жерде шығармалармен танысуға бұл мүмкіндік болды. Мысалы, талдауға. Дәл қазір мен өзім ойланам, кейде Кеңес одағындағы 70-ші жылдардан бермен қарай біздің ұлттың сақталуына жасалған әдебиет зиялыларының қызметі өте жоғары секілді. Қазіргімен салыстырғанда, мысалы, маған айтады, біз қазір айтамыз ғой, бізге литературный фонд керек, әдеби қор керек. Мұқағали Мақатаевтың өзі сол қордан қаржы алып, өзі идеологиялық үлкен монументалды шығармаларын жазды. Сол шығармалар халықтың бірігуіне әсер етті деп. Маған бірақ айтады, жоқ, біз ондай жасанды нәрсені қоюымыз керек. Адам өзінің ішінен жазып шықсын. Сол ішкі нәрселер жалпы халықты біріктіретін фактор болсын. Бәлкім бұл бүгінгі күннің несі шығар, тұрмыс-тіршілігі шығар. Бірақ мен өзім ойлаймын, біз стратаға бөлген жалпы ол қаншалықты дұрыс, және зиялы қауымды да страталарға бөлген қаншалықты дұрыс деп. Бірақ бізде былтыр үш саяси науқан болды. Бұл конституциялық реформа, референдум, бұл президенттің сайлауы, бұл мәжіліс депутаттары мен барлық деңгейдегі маслихат депутаттарының сайлауы. Біз сол кезде халықтың, бұқара халықтың зиялы қауымның сөзіне тоқтайтындығын, ақын жазушыларымыздың бір ауыз әдемі сөзі, ол әдеби теңеу болуы мүмкін, ол саяси кейбір процестерімізге байланысты салыстырмалы қазақы әдеби сөз болуы мүмкін, сол сөзге халық тоқтайды. Халық сөздің қадірін біледі. Сәйкесінше, біз әдебиет зиялыларына деген, шын мәнінде, мен ғалымдар туралы айтып тұрған жоқпын, олар ренжімесін, бірақ бүгінгі таңдағы әдебиет зиялысына, жаңа принципшіл, халықтың мұң-мұқтажын жетесіне жеткізіп жүрген азаматтарға, және олардың сөзіне деген, мен сенімді өзім көрдім. Біз, мысалы, Оңайгүл апаймен Ақтауға бардық, Маңғыстауға бардық. Одан кейін мен өзім Абай облысында болдым. Одан кейін Жетісу және Қонаев қалаларындағы кездесулерде жалпы әдебиет зиялыларына деген халықтың бір несі көрініп тұрады, ықыласы. Ол да жаңа сіз айтып өткенде, 70-ші, 60-ші, 70-ші жылдардағы әдебиетшілердің алдыңғы планға шығуы, және жалпы өнер саласы соның ішінде әсіресе әдебиет жазушылардың, ақын жазушылардың алдыңғы планға шығуы, және соның әсерлі болуы олардың әлгінге дейін ықпалын жоғалтып отырған жоқ екенін көрсетті. Бұл тұрғыдан қарайтын болсақ. Және сондықтан да болар, елімізде көбінесе жаңағы зиялы қауым деген кезде, мысалы үшін ғалымдар емес, ақын жазушылар көбінесе еске түседі, және журналистер. Журналистер, ақын жазушылар деп. Қалыптасып келе жатыр. Журналистер, айтсақындары, сұрып салма, сондай бір сол жерде айтады. Риториканы өте жақсы көретін халық біз негізінде. Шешендік өнер біздің онсызда немізде бар ғой, мәдениетімізде бар ғой. Біз жаңа Жұлдыз Досбергенқызы айтты ғой, жаңа Жұлдыз кітап оқу мәселесі. Сол кездерде кітап оқу культі болды ғой. Ол кәдімгі солай. Енді жаңа сіз сұрақ қойдыңыз, бұл өзі топ па, зиялы қауым дегенімізде, әлде белгілі бір тап па? Тап па бір. Страта. Мен айтар едім, ол топ, бірақ ол топ дегеніміз біздің көз алдымызға осы, мысалы, қалада бір жиналатын жаңағы деген сияқты. Мен түсінігімде ол емес. Топ дегеніміз, біз мына философтардың айтуы бойынша, баяғы жаңағы Ыбырай Алтынсарин өтіп кеткен, немесе Әл-Фараби. Бұның барлығы біз қазір осы дәуірге, осы өзіміз бір шауып жетіп келгендей болып отырмыз ғой, цифрлы дәуірге. Шын мәнісінде осы цифрлы дәуірдің қалыптасуына сол кездегі білім, баяғы заманда қалынған білім кірпіш болып бізді осы күнге алып келген солар ғой. Біз өзіміз айғасынан бұл жасап алған жоқпыз. Яғни біздің санамыз өзінің даму деңгейінде, эволюциясында осы деңгейге жеткізіп берді бізді. Олар енді әрине ол білген жоқ, кейінгі дәуірде сондай болады ау деп. Бірақ біз соған жетіп енді қазір сонда, бірақ енді біз сол дәуірдегі білім, ғылымның бүгінге жеткен энергиясын жоққа шығара алмаймыз. Шығарсақ, онда біз бөлек әлем болып қаламыз да. Сонда менің ойымша топ дегеніміз ол
biz кичкентай гана угум менен эмес, биз анау жактан келе жаткан эволюция өзүн өзү алып келе жаткан. Ол бир белгилүү бир жаңы зыялы кавым дегендей, ол осы билимдилердин, кылымдылардын дәврден дәврге бирине бир эстафета етип жеткизип берип отурган, бүгүнкү дәврге келген кезде осындай болуп отурган бир топ деген. Ол топту ол бир-биринен ажыратса, ол ажырайда алмайбыз. Ажырайт алмайтын себебибиз биз бир-бирге эгерде биз өзүбүздүн буган дейингилерди алып жасак, онда биз онда ким болдук энди? Ана Кытайлардын бир неси бар экен, макалы бар экен, өңүндө күлкүсү жок адамдын сауда жасауга какысы жок деген. Яғни біз өткен дәуірдегі адамдарды жарқын түрде қарсы алып, өзіміздің жан дүниемізге, я, бізбен бірге деп, біз солармен әлі де байланыста екендігімізді жан дүниемізден сезініп отырғанда ғана біз кәдімгі мына тас табанымыздың мықты екенін білеміз да. Біз әдетте айтамыз ғой, мысалы балалар оқысын, тарихты оқысын, үйтсін бейтін. Соң бір жағынан ойлап қалуым мүмкін, неге тарихты оқып баяғыда өтіп кеткен? Ал егер де ол бала өзінің тарихын біліп, өзінің ар жағында мықты, мықты тұлғалардың тұлғанын білсе, ол мына алмалы төкпелі мына кекте қашқан дәурен ғой, мына өтіп жатқан. Сол кезде ол өзін мықты сезінеді да, тастаған мықты екенін біледі, өйткені ар жағы мықты өзінің. Ал егер де ол оны білмесе, онда бұл қаңғалақта жүрген адам сияқты өзін жаман сезінеді, қорқады ол мына дүниеден. Ол қорықпас үшін ар жағындағы зиялыларға табан тірейді. Сондықтан біз топпыз да, таппыз да, біз бір-бірімізбен жалғасып жатқан зиялы қауым деген біз ба, әлде бәріміз ба? Сабақтасқан бір дәстүріміз, дәстүріміз. Расында да мысалы Арнольд Тойнби айтады, жаңағы қоғамда дейді орта тап қаншалықты көп болса, зиялы қауымда соншалықты көбейеді дейді. Яғни негізінде дейді зиялы қауымның мынау егер страта тұрғысынан қарайтын болсақ, бұлардың жаңағы материалдық дүниесі, материалдық несі орта тапқа сәйкес келеді дейді. Бұлар соншалықты бай болып кетпейді, соншалықты жаңағы не емес, материалдық соншалықты проблемалар жоқ. Бұлар дәл сол орта таппенен негізінде сәйкестенеді дейді экономикалық жағдайы. Және қоғамда қаншалықты орта тап көбейетін болса, жаңағы зиялы қауымда соншалықты көбейеді дейді. Бірақ бұл көзқараспен келіспейтіндер де бар. Әсіресе дейді, иә, бұл нәрсе жаңағы мынау дамыған капиталистік елдерде сондай дейді, бірақ дамушы елдерде, әсіресе жаңағы және батыстық емес қоғамдарда модернизация деген дүние бар дейді. Дамушы елдердегі модернизация деген нәрсе ол батыстану дейді, вестернизация, батыс мәдениетіменен жаңағы неғылу, сәйкестену. Ал бұл батыс мәдениетімен сәйкестендіретіндер де дейді интеллектуалдар, және олар жаңағы орта тап емес, одан біраз жоғарыда болуы мүмкін дейді. Жаңағы мысалы үшін бұл тұрғыдан қарайтын болсақ, мысалы үшін Әлихан Бөкейхановтарды, иә, біздің алғашқы жаңағы батыстандырған зиялы қауымға қарайтын болсақ, олар элита олар, иә, олар әлдеқайда неге орта таптан да не еді, бір тап та емес, қалай деп айтсам болады, бір зүмре деген сөз бар жаңағы, бір жоғарыда тұратын бір әлеуметтік топ екшеліп шыққан осы қоғамда, иә, жетілген. Және мынау байлардың да өзі жаңағы оларға көмектесетін, олардың функциясы болды. Иә, иә, иә. Оларға жаңағы, олардың сөзін тыңдайды. Айтады ғой, енді буржуазия енді біз үшін бір жақсы емес сөз сияқты да. Бірақ егер алаш зиялылары үшін қарайтын болсақ, ол жерде мысалы қаншама бізде көпестеріміз, байларымыз сол алаш зиялыларының зерттеулеріне, кітап басып шығаруына үлес қосқан азаматтарымыз бар да. Былай қарағанда алаш зиялылары олар өзінің бір 100, бір 200 жыл бұрын осы елдің дамуы сипатын көріп кеткен, бір визуальный өздері байқаған видениясы болған азаматтар да. Мемлекет басқару жағынан болсын, әйелдердің теңдігі жағынан болсын, әлеуметтік проблемалардың шешімі тұрғысынан болсын, азамат түсінігі болсын, ағартушылық, азаматтық қоғамды қалай қалыптастыру, тіпті мына қауіпсіздік, оборона дейді ғой, соның барлығы турасында шын айтқанда дәл қазір енді тура 100 жылдан астам уақыт өтті ғой. Сол 100 жылдың аясында олардың зерттеулерін қайтадан бір қарайтын болсақ, әлі күнге дейін өзекті де. Біз әлі сол зерттеулеріндегі айтып кеткен шешімдерінің, ұсынған шешімдерінің бір 10% да орындай алмай отырғандығымызды біз иногда өзімізді өкінішті сезінуіміз мүмкін. Иә. Және тағы да бір мынандай бір көзқарас бар. Интеллектуал болу үшін оның ата-анасы да интеллектуал болу керек дейді. Генетик емес та, мәдени тұрғыдан. Мысалы үшін сіздің ата-анаңыз
интеллектуал болғаны үшін, сіз онсыз да сол интеллектуал мәдениеттің ішінде өскеніңіз үшін, сіздің де интеллектуал болуыңыз әбден мүмкін. Мысалы үшін Мұрат Әуезов. Алатын болсақ, жаңағы Мұхтар Әуезовтің ұлы, сондай бір ненің ішінде өсті, атмосфераның ішінде өсті, аураның ішінде өсті, үйге келіп кеткен қонақтардың өзі интеллектуалдар еді. Нәтижесінде жаңағы Мұрат Әуезов туғаннан бір сондай интеллектуал болып туды дегенде. Жаңа алаш туралы айтып кетсем, тағы да бір қоса кетсем, мысалы бір 20-шы ғасырдың басында сондай бір керемет интеллигенциялық топ болды бізде. Жаңағы енді кеңес одағы бізге нені үйретті? Мысалға алаштықтарға қарасаңыз, иә, олар әрбірі мысалы күрескер, иә, принципшіл, жаңағы ұлтшыл, бірақ ұлтшылдығының өзі керемет интеллектуалдық деңгейде. Жаңағындай қазір бізге кеңес одағы үйретіп қойған ұлтшылдық емес, жаңағы ұлттарды бір-бірімен араздастыру үшін кәдімгі ашық, мынау, иә, сөйте отыра, мысалы кеңес одағында солар мысалы бәрі бір-бір маман. Мысалға аспен жарыптасаңыз, медицина жаңағы білгірі Халил де сол, Досмұхамедов. Енді әрқайсысын алсаңыз жаңағы Тынышбаев инженер деген сияқты ғой бәрі. Енді бізге мысалға кеңес одағы сен бірақ саланың маманы болуың керек деп үйретіп қойды. Сен мысалы жаңағы теміржолшысың ба, сен теміржолмен жауап бер, басқа ештеңемен араласпа дейді. Мысалы Тынышбаев теміржолмен ғана араласып, мен инженер едім, мен саясатқа араласпай ақ қойшы деген жоқ қой. Ол өйткені білмеймін, енді туа бітті дегенге сене қоймаймын, сол заманның сұранысы шығар. Сол заманның сұранысын олар қанағаттандыра алды. Енді біздің жаңағы әдебиет деп айтып жатырмық қой. Әдебиетте жаңағыдай біз қазақты кеңес одағы екіге бөліп қойды ғой, жаңағы ауыл шаруашылығына салып қойды. Сосын шығып келе жатқан зиялысын бәрін әдебиетке тыға берді. Өйткені ол басқару оңай, оларды жаңағыдай арқынан шығармауға, көндіріп қоюға. Сондықтан біз қазіргі мысалы пропаганда құралына, иә, пропаганда құралына айналдырып алған. Сосын біздің жаңағы халықтың да мынау несінде қиялында сол ғой, зиялы деген кезде бірінші әдебиетші келеді. Бізде жаңағыдай ғалым мысалы Көкетаев секілді қазір жүр ғой мысалы біздің. Мысалы зиялы ғой олар. Иә, мысалы халық білмейді. Халық кімді біледі? Жаңағы айтыскерлерді біледі мысалға деген сияқты ғой. Яғни біз әлі күнге дейін әрине бұл жерде айтыскерлердің жаңағы беделіне нұқсан келтіріп отырған жоқсыз. Жоқ, нұқсан келтіріп отырған жоқпын. Бірақ дегенмен мысалға біздің әлі күнге дейінгі мысалы қарау барьеріміз әлі мынау кеңестік жүйеден арылмаған мынау қоғамдық көзқарасымыз. Жаңағыдай мен ақын едім, мен жаңағыдай мен мына қоғамнан сәл биіктеу адаммын негізі. Кеңес одағы оны сендіріп қойған ғой, сен сондайсың. Сондықтан маған медаль беру керек, ақша беру керек деген сияқты қарайды өздері де. Өздері де кетер емес, иә, марапатқа, қолпашқа. Оған кеспейтін сияқты пікір айтқым келеді. Мысалы ғалымдар, Қаныш Сәтбаев, олар алаштың саяси элитасының пікіріне адал болды, идеясына адал болды. Біз формацияны қарайтын болсақ, мысалы ауыл шаруашылық кезең немесе өндірістік революция кезеңінде біз енді шамалы кенже қалдық. Біз индустриалды кезеңде әйтеуір көшке ілесіп кеттік. Неге? Қаныш Сәтбаев секілді азаматтар жердің қойнауын зерттеп, сол жердің қойнауын халқымызға, қоғамымыздың қажетіне жарайтындай қылып көрсетіп кетті. Ал Димаш Ахметұлы Қонаев секілді ұлт зиялылары оны шын айтқанда 42 моно қала салып, сол өндірістің орындарын дамытты. Біз сөйтіп ілесіп кеттік, иә, көшке. Енді қазір біз постиндустриалды кезең, постақпараттық кезең, тіпті постпандемиялық кезеңде белгілі бір ғылыми зерттеулеріміз қажет. Мысалы, ғылым дегеніміз не? Ғылым ол пенициллинді ойлап табу. Яғни адамның өмірін жақсартуға өзінің бір өнімі арқылы сол өнімді көрсету. Иә, біз вакцина жасаудан әйтеуір көштен кеш қалған жоқпыз. Көштің ілесіп тұрмыз, бірақ дегенмен қазіргі креативті өндіріс дейміз. Қазіргі мына еңбек нарығының сұранысы дейміз, соған қатысты біздің ғалымдарымыздың жаңаша бір ой пікір керек та. Ол ой пікір я сын тұрғысынан болуы мүмкін, бірақ біз ғылымнан, ғалымдардан сондай үнді естіп отырмыз ба? Бізде қазір бізге қаражат бер, қаражат беріліп жатыр. Ғылымға бөлінетін қаражатты қарайтын болсақ, шын айтқанда біршама қаражат бөлініп жатыр. Бірақ ол сол тіпті гуманитарлық саланы алып қарайықшы, Карл Поппер кезінде жазды ғой ашық қоғам және оның жаулары. Дәл сондай трактаттар біздің территорияда дүниеге келді ғой.
Orta ғасырларда. Сондай трактаттар да бізге қазір керек секілді, да? Ауадай қажет. Өткені бізде қазір бір формациядан екінші формацияға өтіп жатырмыз және бізге осы зиялы қауым деген менің ойымша өзінің уақытынан озық ойлар, иә, Абай секілді озық ойлар қажет, да? Біз соны мүмкін бар шығар. Мүмкін әлеуметтік желіде олар белсенді емес, олардың идеяларына мүмкін біз құлақ аспай жатқан шығармыз. Дәл осы жерде осындай бір сұрақ туындайды да, мысалы үшін жаңағы анау bilim ve ғылым өндірісі, иә, мәселесі. Иә. Және идеялық жүйелер мәселесі, саласы. Яғни идеялардың идеялар тудыратын салалар. Мынау бұл салалар bilim, ғылым және идеялар тудыру. Әлеуметтік шарттарға, қандай әлеуметтік шарттарға тәуелді? Өйткені бұл екеуінің арасында бір байланыс болу керек сияқты. Мына жақта қоғам бар, және мына жақта сол қоғамның ғылымы, білімі және идеялар жүйесі бар. Bu bir eğer kandayda bir əlumetlik şartlarga təvəldi bolatın bolsa, ol kanday əlumetlik şartlar bolar edi. Bu şartlardan ziyalı qavımın qalıptasında kanday ülesi var, deyip oleyisizler. Endi bu bazalıq sıranıstarı qamtıluğa jetti birinciden. Екіншіден ой еркіндігі. Ойын еркін жеткізуде ешқандай шектеудің болмауы деп мен білемін. Себебі мысалы Карл Поппердің сол ашық қоғам және оның жаулар еңбегін қарайтын болсақ, ол рационализмді айтады да. Рационализм дегеніміз сын мен күмән тудырудың өзінде рационалист болу. Немесе осы зиялы қауым өкілдері бір идеяға бас біріктіруі. Авторитарлықтан ада бола тұрып, осы идея біздің ұлтты, немесе халықты, қоғамды дұрыс жолға алып шығарады деген жерде топтасып, бірігіп, жаңа ойларды жетелеудегі бір сондай бір ортақ идеяға бастарын біріктіре алуы деп көрсетеді. Бізге сол рационализм қажет секілді. Бізде қазір ой еркіндігі өте көп, бірақ дегенмен мысалы журналистік этика болсын, немесе ақпаратты таратудағы қандайда бір саяси мәдениет болсын, біз бәрде де ойлануымыз қажет. Өйткені біз еркіндікті осы ұшы қиырын ұмытып кетеміз кей жағдайда. Иә, иә, иә. Жаңағы ғылым дамуға, ғылымға көп шынында да қаражат бөлініп жатыр. Бірақ мынандай мәселе бар менің ойымша. Жаңа кім Серік айтып кеткендей, баяғы Совет одағының кезіндегі ана санамыздың мына жәшігі бар ғой тұрған. Соның үшін әлі шыға алмай отырмыз дегенге мен кейде соны әлі шыға алмай отырғанымыз деп ойлаймын кейде. Оның мәселесі былай, ғылымға ақша бөлініп жатыр, зерттеңдер үйтінде. Бірақ бізде мынандай нәрсе бар. Біз мысалы айталық мынау ұдыс па? Біз ойламаймыз, мына ұдысты мен ойлап табайын, сосын осының басқа бір түрін ойлап табайыншы деп ойламаймын. Оны Жапон жасап беру керек, немесе Америка жасап беру керек. Біз сол дайын нәрсені пайдалануымыз керек сияқты да. Өйткені біз өзіміздің әлі тұтынушылық қана деңгейінен шыға алмай жатырмыз. Ал біз жасампаз болуымыз керек еді. Ғылымға қаржы бөлініп жатқан себебі олар жасампаз болыңдар деп жатыр. Стартап қайда, жаңадан бір дүниелер әкелсеңдер деп жатыр. Бірақ бізге өтпейді ғой сол сөз. Біздің ана жаңадан бірдеңені жасайыншы десе бірдеңе бүлдіріп алатын сияқты, немесе оны жасайын десе оны ертең өткізе алмай қалатын сияқты, ешкімге керек емес сияқты. Ал шын мәнісінде біз сол керек емес дегеннен емес, керек ау деген ой бізде озып тұру керек та. Немесе біз мысалы ана кейде мен бүйтіп ойлаймын, осы өткенде кім Тимур ғой деймін айтқан, не дейді, бізде қазақтарда батылдық бар және аңғалдық бар дейді. Аңғал болам, оның екеуінде пайдасы бар дейді. Пайда болатын себебі біз батылмыз бірдемен жасауға. Сосын аңғалдығымыздың пайдасын тиетін жері біз мынаны жасаудың қиын екендігін ойламаймыз дейді. Біз егер оның қиын екендігін білсек жоламас едік дейді. Біз аңғалдықпен жасауға кірісіп кетеміз, сонымен бір жаңа бір нәрсені ойлап табамыз. Бірақ бұл өте сирек бізде дейді. Ал бізде сол аңғалдық, жаңа білмей қалып қиын нәрсені бастап кету идеясы бізде мықты жұмыс істеп тұрса жастардың арасында ғой енді негізінде. Онда біз шынында да жаңа бөлініп жатқан қаражатты шын мәнінде де өзінің пайдасына жұмсар едік. Бізде ана Аманашвилидің айтатын сөзі бар, қазіргі білім экологиясы бұзылды дейді. Оның енді бұзылды деп отқаны енді әрине талқан шыққан жоқ, бірақ біз кішкене ана білім берген кезде нақты бір нәрсені осының түбіне дейін қазшы деп баланы солай тәрбиелей алмай жатырмыз ау дейді ол. Бәлкім осындай бір үлкен бір нелер бар болуы мүмкін. Мынау қазіргі кезде мынау көшелерде мынау нелер болады, слоган сөздер.
Сол жерде эң көп көрөтүн сөздөрүнүн бири мына сөз жагы. Елим деген ер болмаса, ерим деген ел кайдан болсун деген мындай бир сөз бар. Мисалы үчүн андай бир диалектикалык байланыш бар да мына жактагы жагы. Бул жерде ер деген сол зыялы кой. Ал мына жерде жагы эл деген ол коом. Коом менен зыялы кауым арасында расында да бир диалектикалык бир байланыш бар. Экеуи бирин-бирин дамытатын дүйнөлөр, окту, я, толуктуратын дүйнөлөр. Расында да жагы зыялы кауымдын, кылымдын, өнөрдүн, билимдин, идеялар жүйөсүнүн калыптасуунда коомдогу эркиндик ал өтө маңыздуу экен. Яны мисалы үчүн Аль-Фарабидин кезеңинде карайтын болсак, салыштырмалуу түрдө жагы өзүнөн кийин, өзүнөн мурун жана өзүнөн кийинки кезеңде бир эркиндик алаңы, коомдо эркиндик алаңы калыпташкан экен. Натыйжасында Аль-Фараби тууду, Ибн Синалар тууду. Дал сол сыяктуу Ренессанстын да туунун эң негизги себептеринин бири жагы чиркеудүн күчүнүн жоюлуп, анын ордуна жагы алде кайда бир эркин бир коомдук эркин бир коомдун калыптасуу. Коомдогу көз карастардын наргынын жагы калыптасуу, адамдар да өз ойларын, сөздөрүн ашык түрдө айта алуу. Экинин арасында осындай бир байланыш бар экен. Кошарларыңыз бар болсо бул маселе боюнча. Бул жердеги маселе жана эркиндик деген нерсеге келтиретин бул сөзсүз себеби ой эркиндиги бар. Биздин немиз жана калыптасууна бирок ой эркиндигин бөлөк эс эркиндигине келүү керек деп айткан бул. Себеби мисалы элит жаңагы айткан акын жазуу карапайым акын жазуучу менен акын жазуучу мисалы башка акын зыялы кауым иретинде санайтын акын жазуучунун айрасында эмне айырмашылык бар десек, бул сөз эмес, эс. Мисалга жаңа айтып өткөн Фариза Оңгарсынова апамыз, ал акындыгынан бөлөк жаңагы бала жөнүндөгү, айыл жөнүндөгү алгачкы заңды жазган адамдардын бири. Мисалы ал өзүнүн жалпы негизги элитанын негизги белгилүү бир көрүнүшү бул өзүнүн эс жаңа эс шеңберинен небесе шеберханасынан чыгып коомдук, жалпы адамзаттык, жалпы мемлекеттик нерселерге аралашуу болуп табылат. Немесе мисалга анау 90 окуясында Жоо Молдогалиевдин ерлиги. Мисалы канча элита отурду, баарыбыз элитада жүргөн кишилер. Бирок бир адам чыгып жаңагы бул жаштар мындай коорлукту көргөнчө өлгөнүм артык деген сыяктуу жаштарды коргоду, э. Немесе Сергей Абдрахмановду айтсак болот. Башка да дамыган мемлекеттер менен өлчөсөк, биз бөлүп аткан акчабыз эчтеңе эмес негизи. Иә, аз. Бирок бөлүп аткан акчасын ал кала иштейт. Мен убакыт берет, бир жыл, э, сен осындай зат чыгар дейт. Ал оган кылым жүрмөйдү го. Кылымдын өзүнүн идеялары бар. Одан да мемлекет менеджерлерге мүмкүндүк берүү керек. Өйткөнү кылымды дамытатын менеджерлер, мисалга Стив Джобс секилди, мисалы ал менеджер го. Биринчиде ал өзүнүн жаңагындай күрөшүп жүрүп өмүрүндө, я, сол идеясына сенип, соңуна жеткизип кеткен адам. Ал кадимге бир тутас бир дәврди жасап кеткен адам мисалга. Сол секилди сондай адамдарды чыгарууга мүмкүндүк жасоо керек мемлекет. Өйткөнү кылым да жаңагы биз айтып аткан зыялылык болсо баарлык ал идея жай гана. Сол идеяга эркиндик берүү керек. Сол кезде сол адамдар чыгат жасайт. Энди бул жерде бир таластыргым келип тур. Серик Хасен мырзанын жалпы идеялары өтө жакшы, пикирлери. Бирок Кытайды алып карайыкчы. Кытайдын кылымга бөлгөн каражаты Казакстандын кылымга бөлгөн каражатынан энди арине алардын халык санына байланыштуу, территориясына байланыштуу, экономикасына байланыштуу. Бирок дегенмен Кытай былтыргы жылы мен алардын кылым боюнча улуттук докладын окудум. Сол кезде алардын жетиштиги неде? Алар ананын жатырында жаткан баланын 3 айдан 6 айга дейин зерттеп, эгер анын мүгедектиги бар болатын болса, сол жерде өздерінің емдік шараларын қолдану арқылы бала 9 айға жетіп дүниеге келген кезде ол мүгедектігінен арылып, кәдімгі сау бала ретінде дүниеге келуіне қазір олар зерттеу жасап жатыр. Сөзсіз бе? Яғни бұл жерде біз Қытай ол сол ғылымды жетелеп, шын айтқанда былай олардың саяси жүйесі дәл сондай ғой. Соған қарамастан да олардың жетістіктері жақсы. Сондықтан бұл жерде пікір таластыруға болады да. Бірақ дегенмен менің ойымша біз үш мәселені қоюымыз керек. Бұл тәртіп, бұл жауапкершілік, бұл еркіндік. Бәлкім еркіндікті алдыға қойсақ та, еркіндіктен туындайтын жауапкершілік бар. Жауапкершілік тәртіпке негізделсе. Бізде заңның үстемдігі дейміз, бірақ заңға мойынсұнғымыз келмейді. Біз жауапкершілік деп айтамыз, бірақ жауапкершілік өзімізге келген кезде біз одан бас тартқымыз келеді. Біз еркін болғымыз келеді, бірақ еркін бола тұра еркіндіктен туындайтын факторлардағы жауапкершілік пен тәртіпке мойынсұнғымыз келмейді. Бүгінгі қоғамның парадоксы сол. Бүгінгі қоғамның стратегиясы сол.
Мен сонымен қатар мынандай да бір мәселе бар сияқты. Мысалы үшін мынау ғылымға қазір инвестиция жасап жатырмыз. Ғылым дегеніміз жаңағы бас аурудың дәрісі емес. Іштің жаңағы басың ауырған кетті. Ол мүмкін емес. Кем дегенде 10 жыл, 15 жыл, бәлкім 30 жыл күтесің. Бұл жасалған ғылым саласына, білім саласына жасалған инвестиция ол бірден hop деп жаңағы нәтиже беретін дүние емес. Сондықтан да біраз стратегиялық нәрсе. Және мен өз басым, яғни ғылым саласының тұлғасы ретінде соңғы 3-4 жылда жаңағы жасалып жатқан инвестицияларды қолдаймын және оның артады деп те ойлаймын. Яғни гранттар мысалы үшін осы біздің жаңағы ғалымдардың ең негізгі өмір сүру, не дейміз, ресурсының бір ретінде жаңағы гранттардың әр 4 айда, 5 айда бір рет шығуы, жылда 2 рет қателеспесем не қалады ғой деймін, 2 рет жарияланады мысалы үшін. Тіпті кейде мынау жас ғалымдарға арналған грант мысалы үшін тағы бір айға ұзартылыпты. Не ғылымдар деп. Иә. Яғни ондай бір инвестициялар өте жақсы. Бұл әрине былай салыстырмалы түрде қараған кезде әрине аз болып көрінеді, бірақ неге қараған кезде мынау бару даму динамикасына қараған кезде өте үлкен күшті көруге болады және оның да нәтижесі бір 5 жылда шығатын нәрсе емес. Өйткені оның шығу үшін ғылым мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Қоғамда жаңағы бір ғылыми көзқараспен қарай алатын, нәтижесінде ғалымдарға зиялы деп қарайтын бір қоғамды қалыптастырған кезімізде жаңағы бәріміздің арманы толған Қазақ Стив Джобс та шығады сол кезде. Дұрыс, дұрыс. Бізден сол Макс Вебер, Стив Джобс, Карл Поппер дүниеге келу керек. Менің ойымша сол ой еркіндігі, сана еркіндігі және ол жауапкершілікпен, тәртіппен сабақтасса онда келеді бұйырса. Зиялы адамның күші сыншы болуында жатыр дейді көптеген ойшылдар. Иглтон бар, Эдуард Сайт бар, Лазарус бар. Бұл оймен келісесіздер ме? Зиялының айтатын сыны қандай сын, егер ол сыншы болатын болса? Зиялы қандай сыншы? Енді мысалы Амангелді Айталы атамыз, ағамыз, марқұм, ол кісі қазақ қалаға келу керек деді. Қазақ қала қазақтану қажет деді. Ол осы саяси тұрғыдан оны көп айтты. Және бұл саяси процестердің қазақтың қоғамының демократиялануының негізгі факторы болады деді. Менің ойымша бұндай сыни тұрғыдағы мәселелер көп болу керек. Сыншылық көп болу керек, бірақ біздің мемлекеттік билік жүйесі сол сынды көтере алатындай деңгейде болу керек. Сын конструктивті болу керек. Мен өзім солай ойлаймын. Рахмет. Сіздер қалай ойлайсыздар? Сын болғанда былай ғой. Сынды айтуға болады. Ал негізі сыншылық қиын емес. Мәселе сынды айттың, бірақ оған сен не ұсынасың? Сын деген кемшілікті көрсетті ғой, жақсы кемшілікті көрсеттің. Ал оны түзеу үшін не істеу керек? Мәселе осында. Яғни идея айту. Идеяның қымбаттылығы бұл, мысалы, сол жаңағы Америкада, Жапонияда олар идеяны өте қымбат бағалайды. Және идея үшін күреседі. Идеяның біреудің айтқан бір идеясын, бір адам идеяны айтады, бірақ оларын жасай алмайды. Өйткені оның кішкене былай жаңағы өзіміз айтып отырғандай деңгейі онша емес, бірақ әйтеуір ойына келіп қалды идея. Бірақ оны жасайтын басқа бір адам, ол да бір зиялы қауымнан шыққан адам. Сол адамға мүмкіндік беру, сол адамды табу, осы ортада бізде алшақтық бар да. Біз идеяны айтатын адам мен оны жасайтын адамның арасындағы байланысты мына жаңағы ғылыми жобаларды жариялау арқылы деп соны жасап отырмын, бірақ ол жаңағы идеяны айтатын адам барда жасайтын адам ғылыми жобалардан алыста жатыр көп жағдайда. Олардың көпшілігі бұл жерде жоқ, бірақ өздері бірдеңені ойлап табады да соны жасай бастайды, бірақ оған енді мемлекеттен қаржы алайын десе, мемлекеттің қоятын қаржы, жаңағы ғылыммен айналысатын ананы жасайтын адамға қоятын талабы, Скопуста мақала шығуың керек, бірдеме мақалаң шығу керек, бірдеме деген ғылыми атағың болу керек. Ал ол адам, ондай атағы жоқ оның, ол бірақ соны жасайтын адам. Бізде осындай бір кішкене арасын байланыстырып тұратын бір механизм керек сияқты. Жаңа жапондар мысалы ойламайды ғой, маған мынаны жақсы бір қаламды Америка жасап береді деп күтіп отырмайды. Олар дереу кіріседі іске. Мына Uber деген компания бар ғой, сол компанияның басшысы айтады екен, егер де сізге аяқ астынан бір керемет идея келіп,
Сосын сиз ойласаңыз, а мына идея келди, мен түшөнгөн соны бар бана компанияда адамдар айтайын да, сосын түшөнгөн кешке карай соны баштап кетекши деп, я? Булай гана шапшаңдык. Бирок энди оокс айтат, жок болайбыз. Сол идея ана отурган Кытайга да келди. Кытай дереу аны жасай баштады. А сиз түшөнгөн бар жасайын дедиңиз го, энди жасамай коюңуз. Өткөн Кытай түшкө дейин жасады, түшөнгөн сатып атыр уже. Ya yani, sın meselesine keletin olsak. Yani ziyalı kavmının kuşu, nemese ziyalı adamının kuşu sınında deydi, sınçı bolunda jatır deydi. Bu kanday sın sonda? Yani, negiz jalpı sın degen bu intellektuallardın negizgi bazisi. Sebebi sın degen kezde mindet türde minusun aytu degen söz emes, sın degen bu başkası közkaras sunu. Yani kazırgı koğamının jürüp bara jatkan joğunun dors emestigin strategiyalık turguda kanday da bir tawekelderi barın körsetip сын айтып, яны башкача идеяларды башкача көз карашты түшүнүп болуп табылат. Мисалга бәрimiz, мисалга әлемдик деңгээдеги интеллектуалдар алатын болсак, мисалга Ноам Чомски, мисалга ол кисини лингвист ғалым ретинде те ғалымдар билетти, ал жалпы көпчүлүк жаңагы АКШтын, Израилдин, негизги Англиянын билгин саясий жүйөсүн, саясатын сынаушулардын бири ретинде билет. Немесе жаңа Вьетнам согусуна каршы чыккан азамат белсендиси ретинде. Немесе Орхан Памук деген керемет жазушы Нобель алған. Мысалы, Түркияда, Түркия билігі үшін ол онша жақсы симпатиясы жақсы адам емес. Жоқ, жақсы адам. Енді белгілі бір кезеңдер болды сондай. Бірақ ол әлемдік элитаға кіретін адам. Бірақ ол сын жаңағы белгілі бір деңгейде сын айтқан үшін сондай кезеңдер болды. Яғни ол кісі де өзінің тарихи фактіге өзінің көзқарасын білдірді, сыни көзқарасын білдірді. Сондықтан жалпы негізде келе бұл сын айту, басқаша көзқарас беру бұл кез келген элитаның немесе жаңа зиялы қауымның негізгі инструменті деп айтуға болады деп ойлаймын. Рахмет, рахмет. Я, расында да мысалы үшін өте дұрыс айтып отырсыз. Мына нәрсе маған қатты назарымды аударды. Эдуард Сайт айтады. Интеллектуал жаңағы зиялы адам бұл я сыншы дейді, бірақ қандай сыншы? Барлық нәрсеге объективті қарайтын сыншы дейді. Мысалы үшін айталық, жемқорлықты ұнатпайды. А дегеннің жемқорлығын әшкерелеп, Б деген, егер ол Б оның досы болатын болса, оның жемқорлығына көз жұмған адам, ол сол жерде зиялы болуды неғылады дейді, доғарады дейді. Яғни өте барлық нәрсеге, билікке де, билік емеске де, жақсыға да, жаманға да, оңға да, солға да не қарайды дейді жаңағы. Объективті түрде қарап, ешқайсысына жақындамайды. Сол бір өзінің бір орбитасында жүреді дейді. Арақашықты сақтау дейді. Арақашықты сақтайды дейді. Және тіпті дейді, Иглтон айтады, Тэрри Иглтон өте қызықты ой айтады. Зиялылар тіпті өздерінің сенімдеріне де белгілі бір қашықтықтан қарайтын ирония иелері дейді. Осындай. Сонымен қатар айтады, әлбетте әрбір оқиғаға немесе жағдайға сыни көзқараспен қарайтындардың бәрі зиялы емес. Бұл жерде зиялының ішкі ұстанымы бар, логикасы болуы маңызды дейді. Өзіндік бір логикасы. Бізде мысалы, бізде жалпы зиялық болса, мынау қоғамда жаңағыдай ерекшеленетін тұлғалардың барлығын культивизацияға ұрындырып алғанбыз ғой бізге. Бізге сынауға болмайды ешкімді. Жаңа Абайды сынаватсаң да сынамасына да тиіспейді. Бізде жаңа сосын ол дерттің астында трайбализм жатыр. Жершілдік, рушылдық жаңағыдай. Сын оған қарамау керек. Өйткені әр адамның сынауға хақысы бар. Мысалы, элитасын, өйткені ол өз елінің элитасы ғой. Әркімнің сынауға хақысы бар. Өйткені кез келген көзқарасын өмір сүруге қандай несі бар? Хақы бар өмір сүруге. Дәл солай әрбір адамның сынауға хақысы бар. Сондықтан біз бірінші мына қоғамға сын дегеннің түсіндіруіміз керек, санасына сіңіруіміз керек. Ол деген бір құбыжық дүние емес, қорқынышты нәрсе емес. Ол керісінше, ол өте тамаша, таңғажайып дүние. Ол адамды дүзейді, бағыт-бағдарын береді. Ол тіпті оның кем-кетігін жаңа толып тұрады. Ол түптеп келген кезде Гауһар секілді ғой мысалы. Сын деген жаңа Гауһарды Гауһардан жаңағыдай бриллиант жасап шығарады. Иә, бұл жерде сындағы мәселе мынау болып тұр ғой жаңағы интеллектуал сында, зиялы сында конструктивист дедіңіз, иә? Конструктивті, иә, конструктивті сын. Яғни сын айттың ба, бір шешімін де айт. Жаңағы тек қана бұның бәрі нөл деген кезде бұл сын емес. Бұл жай ғана міншілдік болады да. Ал сіз, яғни, окей, осылай нөл деп бағаладыңыз. Енді маған бір болу үшін, бір болу үшін не істеймін? Бұл тұрғыдан қарайтын болсақ, жаңағы логика маңызды. Иә, екінші мәселе де мынау.
Sın әрине жаңағы интеллектуалдық әрекеттің қажетті шарттарының бірі дедік, иә. Бірақ бұл жеткілікті емес екен. Сын міндетті түрде талқылауға айналу керек дейді. Зиялы пікір таласқа айналу керек дейді. Олай болатын болса, зиялы пікір талас дегеніміз не? Мысалға, 2000 жылдардың басында болды ғой мысалы. Шаханов пен жаңағы Мағауиннің таласы, иә. Жаңағы. Мысалға олар ол тіпті жекелеріне дейін өтіп кетті. Сондықтан қазіргі біздің одан кейін бір зиялылардың ортасында пікірталас көрген жоқпын. Ондай бір. Оның алдында Шерхан Мұртаза мен Камал Смайловтың пікірталасы бар еді. Мен ойымша нағыз пікірталас еді. Өйткені расында да жаңағы бір-біріменен естеріңізде ме? Егемен Қазақстан газетінде. Иә, бір-бірімен хат жазысу арқылы. Саған айтамын, елім сен деп тыңда дедің бе? Иә, иә, иә. Яғни бұл расында да зиялы бір пікірталас еді. 2000 жылдарда мен Қазақстанда емес едім. Сондықтан да жаңағы екі мұхтардың пікірталастарынан хабардар емеспін, өкінішке қарай. Интеллектуалдық пікірталасты жай ғана өлшеп айтатын болсақ, интеллектуалдық пікірталас мысалы ойлаймын, кәдімгі майданға айналу керек қой. Майдан болғанда да парасатты деңгейдегі майданға. Иә, мысалға Билгейтс пен Стив Джобстың майданы секілді. Иә, тамаша. Екеуі де мысалға Стив Джобс жаңағы байларға жұмыс істегісі келді, иә, екінің біріне қол жеткізгісі келді, ал Билл Гейтс қарапайым халықтың жағдайын ойлады мысалы. Екеуі де ұтты ғой түптеп келген кезде. Иә, біздің студент кезімізде Азамат деген пікірталас болды. Жалпы менің ойымша, иә, клуб ретінде ол өзінің бір сын тұрғысындағы ойды, сананы дамытуға өзінің бір қызметі болды. Менің ойымша сол бір жанданса жақсы болатын еді. Қазір мен өзім ойлап отырмын, қай тақырыпта бізде зиялылар қауымы шын пікірталасқа түсті. Мен білетінім, осыдан 10 жыл бұрын бізде жаңадан жалпыға міндетті білім стандарт талқыланған кезде және үш тілділік енгізілген кезде мен зиялы қауымның пікірталасын көрдім. Бұл Айгүл Исмақова апайымыздың, бұл Мұхтар Шахановтың, сол кездегі тұлғаларға, үш тілділікті тықпалап жүрген тұлғаларға кәдімгі пікірталастары болды. Араға уақыт салып, сол үштілділіктің шын мәнінде ештеңеге апармайтындығын, иә, шын мәнінде біз содан бас тартқандығымызға да көз жеткіздік та. Сондықтан да ол кісілер енді үлкен, былай қарағанда аға буын өкілдері де. Қазіргі жастардың тарапынан сондай табанды, сондай парасатты пікірталасты жүзеге асыратындай азаматтарымыз кім десек, онда ойлануымыз қажет та. Жастардың арасында пікірталасы бар. Жастар сында айта алады. Бірақ олардың айтқан идеясы кішкене біздің қоғамға кішкене келмей жатады. Теріс келуі мүмкін. Теріс емес енді, бірақ кішкене біз дайын емеспіз ба, біздің қоғам кішкене олардың айтқанын қабылдай алмаймыз ба? Өйткені қанша дегенмен ұрпақтардың арасындағы сабақтастық деп былай айтамыз, ұрпақтар сабақтастығы. Бірақ шын мәнісінде ол қалай сабақтасып, соның сабақтасуына мүмкіндік беріп жатырмыз ба өзі біз? Біз бірдеңе десе жастарға ұрса жөнелеміз да, бұл жастар үйтеді. Шын мәнісінде біз олардан, кейде мен жастардан көп нәрсе, студенттерден көп нәрсе үйренемін. Өйткені олардың достары көп, өйткені олар күнде бір жаңағы футболка кигісі келеді, неге? Бұның бәрі де сұрақ та. Демек олардың ар жағында бір басқа бір әлем бар да. Қазіргі жастар ол сынды да айта алатын, сынды қабылдай да алатын және интеллектуалдық деңгейдегі сынды өркендете алатын жастар келе жатыр деп ойлаймын. Иә, былай дейді Палмер. Интеллектуал пікірталастағы негізгі принцип басқа адамды жеңу емес, керісінше сол адамға өз білгенін сынауға көмектесу дейді. Я, мысалы үшін екеуміз пікірталасатын болсақ, сіз маған сондай мүмкіндік бересіз да, менің жаңағы білетін нәрсемді тестке салуға. Басқаша айтқанда, интеллектуал пікірталаста айтылған сындар басқалардың уәждерін әлсірету емес, күшейту дейді керісінше. Гадамердің айтып өткеніндей, осылайша сұрақ-жауап диалектикасы арқылы екі немесе одан да көкжиек өзара бірігеді, жүзеге асады. Яғни осылайша мен сіздің көкжиегіңізді көрем, сіз менің көкжиегімді көресіз, тіпті бұл көкжиектеріміз бірігіп, одан да керемет бір идея туындауы мүмкін. Өзге көкжиекке тап болу адамның өз көкжиегін кеңейту деген сөз дейді. Адамды өзін өзін асып түсуге және түсінуге итермелейді бұл кездесу. Онтологиялық, яғни танымдық кеңею сәті ретінде қарастырылуы керек дейді Палмер. Мен ойымша өте керемет сипаттаған. Өте керемет ой айттыңыз, Оңайгүл ханым. Жаңағы мынау жастардың дейді да, көзқарастары не болу үшін
кеңінен жайылушын қоғамда Арнольд Тойнбе айтады, бұл жерге көмекке келетін нәрсе ол зиялы қауым дейді. Сол зиялы қауым негізінде нағыз трансформатор дейді да, мынау электр жаңағы тоғын мынау алып басқа бір вольтажға айналдыратын трансформаторлар бар ғой, дәл осы трансформатор дейді қоғамдағы бұл зиялы қауым дейді. Зиялы қауым қоғамға дейді жаңа мәдениетті, жаңа жаһандық мәдениетті, басқа бір мәдениеттен келген көзқарасты егер ол жақсы болатын болса, көрсететін немесе дұрыс болмайтын болса, оны да көрсететін негізгі трансформатор осы зиялы қауым дейді. Олай болатын болса, жастарымызды зиялы қауымымыз өте көп тыңдау керек деп ойлаймын. Яғни олардың не ойлайтынын санасу керек деп ойлаймын және осылайша қоғамға да жеткізу керек. Сол кезде әлде қайда не болады? Yani, біз олардың бір жаңа оқыс ойларын басып тастап отырсақ, басып тастаймыз көп жағдайда. Содан олар біздің мына зиялы қауым үлкен алдыңғы буын зиялы қауымның ортасында отырған кезде өздерінің ойларын айтпайды да олар. Өздерімен өздер, бірақ өздерімен өздер отырған кезде айтады. А бірақ басқа үлкен ортада олар айтпаса, айтпайтын себебі олар бұл сөз ұнамайды деп ойлайды. Сол сөйтіп өздерінің іштерінде бір табиғи жаңа тежегіш тормоз, тежегіш пайда болады. Біз сол тежегіштің пайда болуына біз ықпал етіп жібермейік. Яғни олардың осындай ортада еркін ойын айтса, иә деп мақұлдап отыруымыз керек та. Бәлкім ол кішкене қатерсіз отырған шығар, бірақ оның ар жағын ойласаң, ол неге оны айтып отыр? Демек ол ар жағында бірдеңені ойлап отыр ғой. Олар да кері тартайын демейді, олар да әйтеуір бірдеңені жақсартқысы келіп отыр. Сын айту арқылы бәлкім оған ұнамайтын шығар, бірақ дегенмен ол бізге айтқанда бізге ұнамайтын шығар, бірақ оған неге ұнап отыр екен? Зиялы адам қоғамның ар ожданы дейді. Зиялы адам қоғамның ар ожданы дейді. Қоғам азғын болып кетуі мүмкін, алайда зиялы үнемі ар ожданның тарапында болу керек дейді. Бұл болған кезде нені қолданады? Зиялы қауым кәләмін қолданады дейді, яғни сөзді қолданады. Оның қаруы да сөз дейді, жаңағы барлық нәрсесі сөз дейді. Және нәтижесінде бұл сол сөзді айтқан кезде зиялы қауым өзінің жауапкершілігін де іске асырған болады дейді. Мысал үшін дейді, мынау француз төңкерісінен кейін француз королі 16-шы Луи сотталады. Бұл жерде жаңағы әрине жылдар бойы жапа шеккен, сол корольден жапа шеккен халық бар. Оның жаңа өлім жазасына бірден кесіп тастағысы келеді. Сол кезде Никола де Кондорсе, әрі физик, әрі философ, көпшіліктің алдына шығып, қорықпастан мына сөзді айтқан екен. Бір корольдің бейтарап сот арқылы сотталуының алғашқы үлгісін бүткіл әлемге көрсетуге міндеттісіңдер деген екен. Яғни, окей, бұл өте сондай жаман адам болған болуы мүмкін, бірақ бұны бәрібір бейтарап сот арқылы соттауымыз керек. Яғни, қандай да бір неменен емес, эмоциялық, иә, эмоциямен емес. Яғни, бұл сөзді айтқаннан соң әрине, жаңағы Никола де Кондорсе қашқын болады, жаңағы ең соңында түрмеде өмірі жаңағы қиылады. Бұл тұрғыдан қарайтын болсақ та жаңағы қалай деп айтсақ болады, зиялы қауым негізінде қоғамның ыздырабы сияқты жаңағы мынау барлық бір анау христиан дінінде бір не бар ғой, Иисус Христос барлық күнәмізді алып кетті деген сенім дәл сол сияқты жаңағы бір крестке керілетін бір несі сияқты жаңағы пайғамбар сияқты бейнеде болады. Иә, иә, сол бейнеде болады, иә. Қазір футурология деген ғылым бар ғой. Яғни, мысалы, тарих өткенді қалай болжаса, футурология болашақты болжайды. Бұрынғыдай біз жа бақсы болғыр іздемейді. Футурология өткен ғылым нақты дәлелдерге не сүйенеді. Сүйенеді. Ғылым ғой енді ол. Сол ойлаймын, біздің қазіргі саяси элитаға болсын, мысалы, зиялы қауымға болсын, сол футурологиялық түсінік жетіспейді. Өйткені мен ойлаймын, мысалға бізде өзін зиялы есептейтін адамдардың көбісі жаңағы қолын артқа қайырып алады да күңіреніп отырып жастарға өмір сүруді үйреткісі келеді. Жаңағы оңайгүл апайдың айтып тұрған сол ғой. Иә. Тура сол. Өмір сүруді үйреткісі келеді. Ал негізі зиялы мысалға атмосфера қалай жерді мынау космостық қалдықтардан қоршап тұр, дәл солай қоршап, сол алдыға қарай жылжытып, сол түсініктерге дайындау керек мына жастарды. Ол сонда сол жолмен жүретін еді. Соған дайын болатын еді. Ол оған жаңағы қораш түсінікке көрінбейтін еді. Сөйтіп екеуі жаңағы сабақтастық, иә, күрмеу байланатын еді. Сондықтан
Екі жақ бір-бірін түсінбей жатып, ешқандай сабақтастық жоқ, көрмеу жоқ. Содан бір-біріне қарсы шығатын да содан шығар деп ойлаймын. Түсінбестікте. Көп-көп рахмет. Иә. Менің ойым, бүгінгі түйіннен бәрін тыңдағаннан менің ойымша бізде психологиялық, эмоционалды, менталды бір саулық керек жалпы ұлтқа, қоғамға. Сосын бізде патриархалды қоғам, патриархалды құндылықтар басым болып бара жатыр. Енді оны мен өзім де сезінем. Әйел саясаткер ретінде, әйел депутат ретінде, сондықтан жалпы қыз баласына әйелге болмысына құрмет қажет, соны менің ойымша насихаттау қажет деген ойдамын. Және, я, жаңа айтып атыр, жастар. Жалпы жастарға құрмет қарар көрсету керек. Да? Мысалы, кішіге зет деп біздің ата-бабамыз айтып кетті ғой. Зеттілік таныта отырып, кейбір оғаш көрінген нәрсесіне бағыт-бағдар бере отырып жетелеу. Бізге сол жетіспейтін секілді. Гендерлік тұрғыдан, психологиялық, эмоционалдық саулық тұрғысынан, және жастарды қолдау тұрғысынан біз келсек, сосын бізде инклюзивті қоғам енді ғана қалыптасып келе жатыр. Да? Бұған дейін бізде, мысалы, мүгедектігі бар азаматтарды қор көретін, қарамайтын, соңғы 2 жылда ғана олар да қоғамның тең мүшесі деген сондай бір пайым пайда болды, заңдастырылды. Олар да қазір біздің парламентке солар еніп жатыр. Да? Сол инклюзиялық қоғамды тек қана мүгедектігі бар азаматтар емес, жалпы кең мағынасында, ауқымында қарайтын болсақ, онда біздің қоғам, жалпы қоғам ретінде зиялы қауымның үніне құлақ асатындай сондай мүмкіндіктерге ие болады. Қазір зиялы қауым бар, бірақ оны құлақ асатын қоғам болмай тұр. Немесе қоғамның дертіне жауапкершілік алып, мынауың былай деп айтатын зиялы қауымның да позициясы солқылдақ болып тұр. Мәселе осында. Рахмет. Иә, осындай озық ойларды айтатын да, дәріптейтін де зиялы қауым. Қадірмен көрермен, бүгіндікі тамам. Бұл бағдарламамызды YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.